Бізде қонақта облыстық экологиялық орталықтың маманы Мұстафина Ғазиза. Ғазиза апай, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар. Ғазиза апай, Наурыз мейрамын қалай атап өттіңіздер? Жақсы. Көңіліңіз қалай? Жақсы, рахмет. Ғазиза апай, сізді бүгін шақырып отырған бір себебіміз бар. Мына көктем келді дегенше, жердің жүзі құлпырады, гүл шығады, қызғалдақтар құлпырып. Жалпы нәзік жанды біздің қыздар, аруларымыз қазір гүлді құмырада бір сыйлайтын гүлдер бар, және де құмырада үйде өсірілетін гүлдер бар. Әрине де сыйлайтын гүлдер олар солып қалады, ал мынау мынадай бізде қазір немізде студиямызда тұрған құмырадағы гүлдеріміз әрдайым да бізге солып қалмайды, көз қуанышымызға айналып отырады. Жалпы осы гүлдерді қалай егу керек, қалай көбейтеміз, оларды қалай дұрыс күтіп баптау, ұстау керек, осы жайында әңгіме қозғамақпыз. Сіз өзіңізде маман ретінде біздің көріп отқан қыз келіншектерімізге кеңесіңізді айта отырсаңыз. Рахмет. Бізде экологиялық орталықта көптеген оқушылар келеді, білім алушылар. Біз оларға осы бөлме гүлдерінің көбейту жолдарын, қалай өсіру керек екен, қалай көріктендіру керек екен, қалай көбейту жолдары үйретеміз. Мысалға бір гүл ексең де өзіңдегі бар гүлдің несін білуіміз керек, қалай өсірілу керек. Гүлдердің түрлері көп қой? Иә, гүлдердің түрлері көп. Біздің орталықта 40-қа жуық гүлдердің түрлері бар. Біздің орталықта гүлдердің түрі, ал әлемде одан да көп гүлдер бар. Ендеше дәл қазір әңгімемізді бастамас бұрын бізге арнайы гүлдердің топтамасы әзірленген болатын, соны бірінші тамашалап алайық. Гүл бар екен. Жалпы арғарай. Бізде бөлме гүлдерін көбейту жолдарын айтып өтсек, мысалға бөлме гүлдерін қалемшелеу арқылы, тамыр сабағы арқылы және тамырын бөлу арқылы отырғызып, соларды балдарға үйретіп жатамыз. Бізде гүлдердің күнді жақсы көретін, жылыны жақсы көретін және алаң көлеңкеде өсетін гүлдеріміз бар. Күнді жақсы көретін гүлдерімізге мысалға жүсіп гүлі, кислица гүлі, мына каланхоя гүлдері, олар күнді жақсы көреді. Терезенің алдына қойсақ, әдемі жайқалып өсе береді. Фикус гүлдерін, бенжамин гүлдерін оларды ала көлеңкі жерлерде өсіре беруімізге болады. Мысалға фикус гүлдерінің жапырақтарын әрдайымда сүртіп, су бүркілу арқылы өсіруіміз керек. Бұлар ылғалды жақсы көретін гүлдер. Спатифилум гүлдерінде оларды көбінесе жапырақтарының сарғайып кетпес үшін және шетінен мынандай ұштарынан қорамас үшін біз оларға ылғалдылықты қажет етіп тұрады. Ол сол үшін біз суды бүркеу арқылы, опрескивание деп айтамыз ғой, сол арқылы суландырып отырамыз. Гүлдердің негізінде мынау құйған кезде
суы кепкенге дейін, беткі топырағын құрғанынан кейін ғана суғаруымыз керек. Үстін-үстін күя берсек, тамырын шыртып аламыз да. Кейбір гүлдер, енді ол суды жақсы көретін, мысалға, жүсіп гүлі, кислица гүлдері, олар суды жақсы көреді. Сәл су құймасақ, дері өзі өңін, реңін алып қояды. Жалпы бағын айттыңыз ғой, көбейтудің тамыр сабақ арқылы, тамыр арқылы көбейтеміз деп. Мысалға мына фикус гүл. Үйге келген қонақтар жанынан жұлып кетеді. Сол дұрыс па? Қаншалықты қалай білуге болады? Қай гүлді тамырмен көбейтеміз, қай гүлді қалай көбейтеміз? Енді мен қазір сіздерге айтып өтейін, мына фикус гүлінің негізінде бұл сүтті болады да, бұны қазір былай кесіп аласаң да су, ақ сүт ағып тұрады. Ол қолға тисе күйдіріп не қылады, оның несі зиянкесі бар. Бұны қанша неғаныңызбен ол жапырағын бүйтіп сындырып алып көбейтем десе де көбейте алмайды. Бұның мына жерінде кесіп, мынау әр буын арқылы, мына жерде буыны бар, осы буын арқылы көбейтеміз. Буын арқылы кішкентай тілмеш жасап, одан кейін суға салып қойып не қылады. Бұны енді яғни басынан кесіп алу керек қой. Иә, мынандай буыннан, буыннан. Мына жерде айтып көрсетейін сіздерге. Мына жерінде әр буыннан, жаңадан келіп атқан мына жерден буыннан кесіп аламыз да, мына жерде буыны болады. Осыны кішкене ғана тілеміз, 2-3 жерінен тіліп, одан кейін бар суға салсақ, ол бір дестен тамырламайды, 2-3 айдан кейін өзі белгілі болады тамырлағаны. Енді мына жапырағын, иә, бұл енді ағаш сияқты болып өсетін гүлдер болады ғой, содан кейін бұлардың тамыры не қылуы қиындау болады. Мына фикус гүлінде мына өзіміздің жаңа бенджамин, а мына гүлдерді енді тамырын бөлу арқылы көбейтеміз. Бізге қоңырау шалған көрермендеріміз бар көрінеді. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз. Рахмет, бірге болсын. Түсінікті, рахмет. Бұл көрерменнің сұрағы емес, әрине өтініші деп қабылдауға болады. Наурыз мейрамында көпшілік жерге шығып, қоғамдық ортаға шыққан көрерменіміз яғни бір ыңғайсыз жағдайға тап болған болар. Сондықтан да осындай өтінішпен бізге хабарласып тұр. Сіздің өтінішіңізді қабылдаймыз міндетті түрде біздің бағдарламамызды да, және де бізден басылып шығатын Оңтүстік Рабат, Рабат газеттерде осы тақырыпта қалам қаузайтынына алдағы уақытта қалам қаузайды деген ойдамын. Рахмет. Айза апай, ары қарай әңгімеңізді жалғастыра беріңіз. Саған мына қасыңыздағы тұрған гүлді бұны да сөйтіп әр буынынан кесіп алған дұрыс па, әлде? Иә, бұл гүлді де, бұл да фикустың бір түрі, бенджамин деп аталады. Бұл гүлді де солай отырғызуымызға болады. Жаңа айтып өткендей, мына спатифилум гүлі. Ал мынау алдыңызда тұрған бұл женский счастье ма? Иә, тамыр сабағы арқылы бөліп отырғызамыз. Ал мынау каланхоя гүлі бізде. Бұл каланхоя гүлін суға тамырлатып отырғызсақ та болады. Кейін кейде бұл гүлдердің мынандай жерінде өзінің тамыры, воздушный тамыр сияқты болып шығады, мына жерінде көрініп тұр, мына осыны кесіп алып суға салып сәл салып барып отырғыза берсе болады. Жалпы қазір бұлар гүлдеп тұр, бұларды үзіп алу, қырқып алу бұл оларға зиян тигізе ма? Әрине зиян тигізеді. Бұл гүлдерді қырқанда бүйтіп сындырып алмай, негізінде қайшымен былай қиғаш қана қиып алу керек та, сол кезде жақсы не қылады. Былай сындырып алғаннан ол әрине гүлге зақым келеді. Сосын тағы да бір сұрайын дегенім, көбіне мысалға бізде юбка деген бар, үйде ол декоративті болып есептеледі, үйде де ұстайды. Оны жалпы үйде сәл өскеннен кейін есіктің алдына отырғызуға бола ма? Болады. Әрине, олар күнді жақсы көреді, есіктің алдына отырғызуға болады. Кейін барып қартып күннің суы бастағанда 40 айында қайтадан үйге отырғызуға болады. Халық арасында көбіне женское счастье, мужское счастье деп ақ және қызыл түрде болып таралған гүлдерді бұлар қалай өзі күн сүйемі байқағаным, бірі күнге қойсаң солып қалады бір кездері, ал бір кездері күнге қойсаң жапырақтары ашылып жайқалып өседі. Бұл гүлдер ала көлеңке жерді жақсы көреді. Кейін бар біз гүл алған кезде де гүлдің қоятын жерімізді біліп алып
өсіруіміз керек та негізінде таңдай білуіміз керек гүл алғанда да кеңес алып барып не қылу қазір гүлдер голландский гүлдер деп шетелден алып келіп неғып жатқан гүлдерді біз оны тілін білмей кейбір кезде алып өлтіріп алып жатамыз ол үшін алдымен гүлді алардың алдында қазір интернет арқылы да басқа нелер арқылы алдымен ақпаратты жиып алып одан кейін барып гүл алып өсіргеніміз абзал болар еді сосын тағы да менде өзім гүл өсіргенді жаным сүйеді үйде бірнеше гүлім бар гүлге деген құмарлығымды осы оңтүстік Рабат газетіне келгенде жәмила мамыралиде деген ұстазым болды апайым болды осы жерде бас редактор сол кісіден үйрендім сол кісі бізде бөлмеде кабинетте өте гүл жан жағында гүл көп болатын сол кісі өсіріп мен де үйде қызығып өсіре бастадым білейін дегенім жалпы гүлдердің горшогы қандай болу керек мына отырғызатын құмырасы жұрттар айтып жатады не кішілеу болу керек сонда гүл үлкендеу болып өседі деп алайда өзі үлкен болғаннан кейін горшогы кішкентай болса ол тағы да бір жаққа қарап ауып құлап жатады дұрыс айтасыз гүлдің көлеміне қарай болу керек ыдысы мысалыға кейбір гүлдерді біз білместік жасап қайта қайта отырғыза бермейін деп үлкен құмыраға отырғызып аламыз ол кезде гүлдің тамырына кетеді жаңағы гүлдің өсуі тамыры ғана өсіп кетеді да жоғары қарай неғылмайды ал кішірек өзінің бойына лайықтап алатын болсақ гүліміздің тамыры бүйтіп қысылып өсіп жоғары қарай неғылады өсетін болады сәл өскеннен кейін барып әр иә жылына бір рет мысалға ауыстырып отырамыз ғой мысалға көлеміне қарай мынау қазір өзіне сәл кішірек жасап тұр яғни бұны ауыстыруға керек одан кейін барып өзінің көлеміне қарай гүлдің құмырасын ауыстырып отырған дұрыс егетін кезде құмыраның асты тесік болады сосын жұрттар біреулер мынау ақ ненің телевизордың ішінен шығады ғой андай дөңгелек сондай салып жатады біреулер тас салып жатады қиыршық тас сосын құм құмды қалай алу керек мен өз басым дүкеннен сатып аламын дайын ал жұрттар оның не керегі бар құдайдың қазақтың жерінде құм көп қой деп огородтан алғызып жататындар да бар бақшадан жалпы қандай құм жақсы бұл гүлдің негізінде әр гүлдің өзінің құрамына қалай болады жаңағы несі торпағы өзінің құрамына қалай айзапа бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар көрінеді алло саламатсыз ба алло саламатсыз ба сіз тікелей эфирдесіз алло саламатсыз ба саламатсыз ба сауалыңыз бар ма біздің қонаққа иә наурыздарыңыз құтты болсын рахмет қай гүл деньги ақша шақыратын гүл ғой иә иә мақұл рахмет ақша шақыратын гүлді қазір толстянка деп аталады кейбір кезде қазір замия гүлдерін алып жатыр да ақша шақырады долларовый гүлдер деп неғып жатыр да ол гүлдерді де көп суғаруға болмайды олардың құрамында жапырақтарында су көп болады содан кейін барып білместік жасап оны көп суғарған кезде түбі шіріп кетеді оны күнге қою керек күн түсетін жерге толстянканы и кейін барып құмырадағы несі су кепкеннен кейін суғару керек ол толстянка а долларовый ол долларовый долларовый да оның да ыдысын шли көлеміне қарай істеу керек и кейін құмырасын шли үлкен алудың қажеті жоқ себебі оның астында ана картошка дейміз ғой тамыры оны картошка болып келеді да ол сығылып барып жоғары қарай өседі а егер ыдысы үлкен болса астындағы түйіні үлкейіп кетеді да гүліңіз онша өспей қалады ол да ылғалдылықты онша керек етпейді көп суғарудың қажеті жоқ көп суғарудың қажеті жоқ қазір осы гүлдер жақсы гүл ашу үшін жақсы тамыр алу үшін дүкен сөрелерінде неше түрлі агрикола дейді неше түрлі қоспалар бар жалпы оларды қалай қолданған дұрыс негізінде біз бөлме гүлдерін қоректендіріп тұруымыз керек қазір қоректендірудің бірнеше түрлері бар әртүрлі әркім өз гүлінің қалай өскеніне қарай қоректендіріп жатады түбін қопсытып тұру керек обязательно ол бүйтіп қопсытып суғарардың алдында қопсытып барып суғарған дұрыс агрикола дегендерді оларды опрескивать етіп және суғарып тұрған дұрыс күздің күні және ерте көктемде гүлдерді обязательно біз қоректендіріп тұрамыз ал гүлдердің құмырадағы топырақтарды ауыстырып тұру керек жиілігі қанша қанша жылда ма әлде алты айда ма жоқ көктемде күзде ауыстырып тұру керек біз суғарамыз ғой суғарған сайын ол уже несі құнарлығы неғылады да жоғала бастайды сол кезде
көбінесе гүлдерді біз күн жылған кезде көктемде бөліп, көбейтіп отырғызып жатамыз. Мысалға, жаңа өзіңіз айтып өткендей, даладағы топырақ дейсіз, біз қара шырындыны ауылды жерден алып келген кезде әшейін бетіп сала салған дұрыс емес. Оны ыстық сумен күйіп, ашпаривать етіп алу керек та, или күнге қыздырып барып не қылуымыз керек. Себебі? Себебі ол кезде ана даладағы неде қанша неғанымен шіркейлер болады. Әр түрлі шіркейлер болады. Осы сұрақты қойын деп отыр едім сізге. Байқағанда кейде кей гүлдердің есінде шіркейлер шіркейлер. Неден пайда болады соң? Шіркейлер негізінде көп суғарғаннан пайда болады ғой ол. Көп суғарып неғаннан кейін осы шіркей бас не қылады. Оны да жаңағы өзіміздің немен апрыскивать етіп кетірмесек, ол гүлдің тамырын жеп қояды негізінде. Майда шіркейлер болады. Оған өзінің жаңа химикаттар болады. Пачкадегі соңында мөлшеріне қарай оқып барып, құйып қолдануымыз керек. Бана әңгімен басында бастап жатыр едік. Жалпына құмыраның астына не саламыз? Тас саламыз ба? Әлде қағаз ба? Керамзит тастаймыз ғой. Керамзит. Өзі мынандай пакетикте сатылады. Соларды неғыламыз. Себебі олар ылғалды ұстап тұрады. Қанша неғанымен ылғалды ұстап тұрады. Ана пенопласт дегенде ұстап тұрады ғой, болмай ма? Оның қажеті жоқ ол. Ол бәрібір химикаттың аты химикат, оның қоспасы бар. Лучше жаңа керамзитті кейін барып кейбір кезде анандай қыш бар ғой кәдімгі, соны да салып жатады. Себебі ол бойына ылғалды ұстап тұрады. Көп жерлерге барып жүргенде қарап жүремін, байқап жүремін. Гүлдерді отырғызып қойды, үстіне ортасынан кесілген баклажкілерді жауып қояды. Не себеппен етеді? Ол барлық гүлге қолдануға бола ма? Ол барлық гүлдерге қолданбайды, ол мынандай жаңағы фикусымызға да істеуге де болады ол, жаңағы ылғалдықты ұстап тұру үшін, жаңағы теплица сияқты есебінде ылғалдылықты ұстап тұру үшін, екен ана тамыр сабағы тез өсу үшін сөйтіп неғып жатады. Көбейту жолдары болды. Ол да бір көбейту жолдың несі. Қалемшелеп отырғызады да, қалемшелеп қырқып, сразу жаңағы баклажкаға или банка, баклажкадан гөрі банкаға қойған жақсы, күннің ыстығын несінде ұрып тұрады да жаңағы неге. Мана юкка деп айттық. Юкканы енді ол пальма сияқты бір дәу болып өседі ғой. Одан әрқайсынан сабақтар айт. Сол сабақтан жұлып алып, топыраққа отырғызып бетін жауып қоюға бола ма, әлде оны басқалай көбейте ма? Жоқ, оның көбейтілу жолы басқаша. Оның өзінің несі бар, корневин арқылы неғылып көбейту керек. Жалпы жүргенде өзім гүл жақсы көргеннен кейін жүрген жерінде осындай гүлдерді көріп жүремін. Ләжі болса үйімде де менің де гүлдер қорым көбейсін деп сол жерден жұрттар да алып кететін сындырып алып кетіп жатады. Бар, он, бар, он. Соны сұрап жатқаным ғой. Сол бір жерден юкка көріп қалсаң, жұлып алып әкетуге болады ма? Жоқ, оны алып кете алғаныңызбен сіз бүйтіп өндіре алмайсыз. Ең дұрысы юкканы солайына сатып алған дұрыс. Иә, сатып алған дұрыс. Енді біз әлі оны бір-екі рет мысалға фикусты да көбейту жолдарын білместік жасап, бізде жұлып алдық, не қылдық, өлтіріп алғандарымыз да болды. Енді-енді ақпарат жинау арқылы қалай көбейту жолдарын үйреніп, және өзімізге келіп жүрген балдарға да үйретіп жатырмыз. Мына қазір алдымызда тұрған сары гүл. Жалпы, қазір бұл гүлді қырқу керек па? Қандай кеңес бересіз? Мен ойлаймын, мына гүл енді өте өзіне ауыр деп. Иә, бұл гүлдің уже топырағында ауыстыру керек, және де жаңашалап отырғызу керек. Мынаның бәрі уже қартайған түрі, мына гүлдеп болғаннан кейін мына гүлдердің бәрін көбейтуге болады. Гүлдеп болғаннан кейін бұны жаңа тамыр сабақтар шыққан жерлерінен қайта отырғызып, қайта көбейтуіміз керек. Мынаның уже топырағы да уже не? Я гашук да өзі кішкентай. Я кішкентай. Яғни осы гүлді 5-6 гашук қылып, басына жаңа гүл қылып қайтып өндіруге болады. Болады, болады. Гүлдеп болғаннан кейін гүл таусылған. Сіз бағана сөзіңіздің барысында айтып қалдыңыз, су сеуіп тұру керек. Су бүркеу арқылы. Мысалы женский счастьенің жапырағына су тисе байқауымша сарғайып кетеді. Жоқ, оны күн жерге қойсаңыз сарғайып кетеді. Негізінде спатифилум бұл это күнді жақсы көретін, ой, суды жақсы көреді бұл. Тамырына суды құйып болғаннан кейін де мына жағын қарайып кетпес үшін ылғалдылық сақтау үшін су бүркуді ылғалдылық сақтау үшін істейміз. Сол үшін қазір гидрогель деген бар, мынандай шарике не соны суға салып өндіріп, соны осының жанына қойып қойып отыр да, ол ылғалдылық беріп тұрады мына гүлге де, ауаны тазартып әрі ылғалдылықты ұстап тұрады. Бізде к
қазір ыстық қойып ұжақ, қанша неғанымен ылғалдылық аппаратын ешкім сатып ала бермейді. Сол үшін жаңа гидрогель арқылы да, екейін барып су бүркілі арқылы ылғалдылық бөлмегүлдеріне ылғалдылықты сақтап тұруымыз керек. Енді қыс мезгілінде біз көп суармадық, күн салқын көлемінде, алда жаз келе жатыр, шілде келе жатыр. Гүлдерді жалпы жиілігі қанша уақытта суарып тұру керек? Жиілігін аптасына бір рет, кейбір гүлдері екі күнде бір суғарылады. Мысалға жүсіп гүлі, кислица гүлдерін екі күнде бір суғарып тұруымыз керек. Себебі олар ылғалды жақсы көреді. Сәл суғармасаңыз, былай түрінде беріп қояды, жапырақтары да солып шыға келеді. Ол гүлдің ылғалдылығын қажет ететін гүлдерге байланысты. Топыраққа су құймай-ақ, мына астында ыдысы болады. Ыдысына су құйып қоюға да болады ғой. Ол фиалка гүлдерін негізінде жапырағына су тисе тең біліп оқалады. Сол үшін біз фиалка гүлдерін суғарған кезде тек қана астындағы несіне ғана, ыдысына ғана құйып қоямыз. Негізінде суды қандырып ішкізу керек та гүлдерге. Одан кейін не қылады? Фиалка дедіңіз, фиалка да күнді жақсы көреді ғой. Тікелей күнді жақсы көрмейді ол. Тікелей терезенің алдына күнге неқсаңыз, оның жапырағы күйіп кетеді да, теңбіл-теңбіл болып қалады. Ол тікелей неғын жақсы көрмейді. Бізге қоңырау шалған, тағы да бір көрерменіміз бар сияқты. Алло? Саламатсыз ба? Қойыңыз. Алло? Рахмет, рахмет, түсінікті. Бізде тек қана нәзік жандар емес, ер азаматтарымызды гүл өсіруді жақсы көретін сыңайды. Жалпы, алоэ гүлдің де енді қасиеті бар, оны қалай көбейтуге болады? Жыл-жылдық гүл деп айтамыз ғой, алоэ гүлдің оның емдік қасиеті зор, оны бәрі жаңағы емдік үшін дене қылады. Негізінде біз алоэны әзірге тамыр сабағын бөлу арқылы көбейтеміз. Алоэ гүлін көп суғаруға болмайды, ол суккулентті гүлдерге жатады, себебі өзінің жапырағында бойында су көп. Сол үшін оны көп суармаймыз. Емдік қасиетін жаңағы асқазан ауруларына да, жараға да оның жаңағы кесіп алып кішкентай сабағын жараға таңып, алоэның мысалыға емдік қасиеті қабыну дейді ғой, воспаление. Иә, воспаление. Сөзбен айтқанда, соларды алады. Балмен араластырып, оны емдік қасиетін қарау керек, не қылу керек. Жаңағы мен білетін көбейтілу жолы тамыр сабағы арқылы. Айза апай, тағы мынандай сұрақ. Гүлдердің қай гүлді қай бөлмеге қою керек? Мысалға, балалардың жатын бөлмесіне қоятын гүл бар, жатын бөлмеге қоюға болмайтын гүлдер бар. Қалай ажыратуға болады? Қай гүлді жатын бөлмеге ұйықтағанда, жалпы енді балалар ұйықтайды ғой, жатын бөлмеге қоюға болады, қай гүлді қоюға болмайды? Негізінде хлорофитум гүлі өте пайдалы гүл, өте жақсы гүл, екен қапқандай күтімді онша керек етпейді, ол жаңағы балдардың бөлмесінде болады. Кейін қастама. Исті жағынсыздау гүл, я, хлорофитум дегеніңіз? Ол, ана, шыр сияқты болып өседі ғой, сол. Осы мектептерде де барлық жерде сол гүлді өседі, ол жаңағы өте пайдасы көп гүл. Фотосинтез процесін жақсы жүргізеді. Екейін барып, қастамақ, геран деп атамыз. Оны жаңағы кухняға қоямыз. Ол да жақсы гүл, іс бітіп қолын тисе іс шығарады, абылай не қылмайды. Оның да емдік қасиеттері бар. Мына каланхойя гүлі өте жақсы гүл, мұның жапырақтарын жаңағы спиртке салып тұнба жасап, буын ауруларының несіне не қып қояды. Жағып тұру керек түнде, табан астына бітіп жағып жатсаңыз, жаңа варикозға, буын ауруларына жақсы каланхойя гүлдері. Бағана айтып қалдыңыз, орталыққа балдарды келіп үйретіп жатырмыз деп. Өздеріңіз орталықтарыңыз туралы бір ауыз сөз айтып өтсеңіз. Біздің орталықта, экологиялық орталық Еңбекші ауданында, жаңағы РУВД-ның қасында орналасқанбыз. 65 жылдық несі бар. Тарихы бар. Тарихы бар. Бұрыннан белгілі. Қазір біз ол жерде үйірмелердің саны да көбейді, келуші балдар да көп бізде қазір, қызығушылығы көп балдардың. Ол жерде нелеріміз бар, тотықұстарымыз бар, тышқандарымыз бар дегенде, қояндарымыз бар, павлин өсіріп жатырмыз. Және де өзіміздің жеке осы
бөлме гүлдері деген үлкен кабинетіміз бар. Оған кез келген оқушы, кез келген бала баралады. Дәріс алалады. Сіздерден қалай өсіру керек, қалай көбейту керек, өздеріңіз үйретесіздер. Біз бағдарлама бойынша жүргізіп атырмыз жұмысты. Оқушыларымыз келеді, көбейту жолдарын уже үйреніп, біліп жатыр, қызығушылық бар балдарда. Апайымна гүлді көбейтейік, үйге берес па дейді, өздері отырғызып, өздері үйлеріне алып кетіп жатқан балдарымыз да бар. Енді қазір балдардың қызығушылығы жақсы. Мына гүлді мамам апарайшы, мынандай гүлді өсірейікші дейтін оқушылар бізде көп қазір. Ғайза апай, уақыт бөліп, біздің арнамызға келіп, осы гүлдерді қалай күту керек, қалай баптау керек, сол туралы біздің көрермендерге де гүл сүйер маған да айтып бергеніңізге алғысымыз шексіз. Алдыңызда біздің Оңтүстік Рабат газетінің 12-ші саны тұр. Соны бізден кәде сый ретінде сізге тарту етеміз. Біздің газетімізді алып жүріңіздер, оқып жүріңіздер, жазылып жүріңіздер. Біздің де газетте көбіне осы гүлдерді күтіп, баптау туралы тілшілеріміз жазып жатады.